Байқоңыр ғарыш айлағында қазақтың қайсарулы Айдын Айымбетов көк байрағымызды көкке көтерді. Ресей мен Данияның да мемлекеттік тулары қатар желбіреді. Бұл ғарыш кемесі барлық сынақтан өтіп, ұшу алдында өткізетін дәстүрлі шара. Ғарыш айлағына табан тіреген Союз Ма-18 кемесі қазір соңғы тексерістерден өтуде. Еске сала кетейік, қазақстандық Айдын Айымбетов, ресейлік Сергей Волков пен даниялық Андреас Могенсен 2 қыркүйек күні Астана уақыты бойынша 10 сағат 30 минутта ғарышқа аттанады. Огромная благодарность нашему президенту. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа сенім артып қолдау білдірген үшін үлкен алғысымды жеткізгім келеді. Алға қойған міндеттерді мүлтіксіз орындауға тырысамын. Талғат Мұсабаевпен жиі хабарласып тұрамыз. Ол маған өз ақыл кеңестерін беруде.